зухруф сүресі аса қамқор ерекше мейірімді алланың атымен бастаймын мим көрнекті кітаппен серт расында оны түсінулерің үшін арабша құран бердік ол біздің алдымыздағы негізгі кітапта анық ардақты хикметті кітап сендер шектен шыққан қауым болғандықтарың үшін уағыз насихат айтуды қоямыз ба әуелгі үмбеттерге талай пайғамбар жібергенбіз пайғамбар келген сайын олар мазақ етті біз олардан әулеттірек болғандарды да ойрандадық бұрынғылардың қиссалары құранда айтылып өтті егер олардан аспан мен жерді кім жаратқан деп сұрасаң олар әлбетте жеңіс иесі кемел білімдар алла жаратты дейді. ол алла сендерге жерді жайлы бесік етті де онда түзу жүрулерің үшін жолдарды жаратты ол аспаннан өлшеммен жаңбыр жаудырды онымен өлілерді тірілттік сендер де сол сияқты қабірлеріңнен қайта шығасыңдар алла барша мақұлықаттың түрлерін жаратты үстіне шығуларың үшін кеме мінулерің үшін хайуандарды жаратты олардың үстіне шығып алған кездеріңде раббыларыңның жақсылығын естеріңе ала айтасыңдар бізге осыларды бой сындырып берген барлық нұқсаннан пәк алла әйтпесе бұған біз жолай алмас едік бәріміз расында раббымыздың алдына қайтарламыз. олар алланың пенделерінің бір бөлігін өзінің бір бөлшегі етіп алды періштелерді алланың қыздары деді адам расында әшкере күпірлік етуші алла өз жаратқандарынан қыздарды өзі бала етіп алып ұлдарды сендерге меншіктеді ме олардың біреуінен алла мысал еткен нәрсемен әйелің қыз тапты деп сүйінші сұралса ызаға булығып жүздері қап қара болып түтігіп кетеді немесе әшекей зейнет ішінде өсіп ер жетіп дау дамайда өз мақсатын баяндай алмайтынды нәзік жаралған қыздарды аллаға меншіктей ме Олар, рақымды алланың пенделері болған періштелерді ұрғашыға балады періштелер жаратылғанда олар басы қасында болған ба олардың көргендері де амал дәптеріне жазылады Қияметте олар сұраққа тартылады. олар рақымды алла қаласа біз оларға періштелерге табынбас едік дейді бұл туралы оларда білім негіз жоқ олар мүлде өтірікті сықпыртады немесе оларға құраннан бұрын бір кітап бағыштаған едік, олар соған жабысып жүрме. керісінше олар ата бабаларымыздың бір дін ұстанғанын расында білеміз біз де солардың ізімен жүріп тура жол табамыз дейді сөйтіп біз сенен ілгері бір мемлекетке пайғамбар жіберсек олардың дәулеттілері де біз ата бабаларымыздың бір дін ұстанғанын расында білеміз біз де солардың ізімен жүре береміз деген еді әр пайғамбар өз үмбетіне егер де мен сендердің ата бабаларың сенген діннен көрі бір тура дін әкелсем қайтесіңдер деді олар сен әкелген дінге сенбейміз деді сонымен біз де олардан өш алдық қарашы тура жолды мойындамаушылардың ақыры не болды бір кезде ибраһим әкесіне және оның қауымына мынаны айтты мен сендердің табынғандарыңнан пұттарыңнан іргемді аулақ салғанмын тек жаратқан алла ғана мені тура жолға салады ол осы мәңгілік сөзді кәлима таухидты кейінгі ұрпақтарына да иманға қайтулары үшін қалдырып кетті сонда да оларды мекке мүшіріктерін және олардың ата бабаларын ақиқат құран және көрнекті пайғамбар мұхаммед келгенге дейін ризық әрі ұзақ өмірмен қамтамасыз еттім оларға ақиқат келгенде олар бұл бір сиқыршы бұған сенбейміз деді олар бұл құран екі қала адамдарынан бір игі адамға неге түсірілмеген десті олар раббыңның рақымын бөліп жара алама. біз олардың дүние тіршілігіндегі ризықтарын бөліп бердік бірін бірі басқарып бағындырсын деп біреуінен біреуінің дәрежесін жоғарылаттық олардың жиған тергендерінен раббыңның рақымы тағы қайырлы адамдар кәпірлердің дәулетті тұрмыстарын көрген соң оған қызығып кәпірлікте бір ыңғай топ болып алмаған болса ғой онда рақымды аллаға қарсы болып жүргендердің үйлерінің төбесін оған шығатын басқыштарын күмістен жасап берер едік үйлеріңнің есіктерін және шалқалай сүйеніп отыратын тақтарын да күмістен жасап берер едік тіпті кейбіреуін алтыннан да жасар едік бұлардың барлығы дүние тіршілігінің ғана рахаты раббыңның құзырындағы ақырет шақсылықтары тек тақуаларға ғана тән кімде кім дегім, рахымды алланы еске алмай көз жұмса оны бір шайтанға иектеткіземіз шайтан оған жолдас болады шайтандар сөзсіз оларды тура жолдан тосады олар өздерін тура жолдамыз деп ойлайды олар қиямет күні бізге келген шақта ол әлгі жолдасына әттең сені мен менің аралығым шығыс пен батыстың аралығындай алшақ болсашы сен нендей кесірлі жолдас едің дейді өткенде зұлымдық істегенсіңдер бүгін азапта ортақсыңдар сондықтан ендігі өкініштеріңнен сендерге ешбір пайда жоқ делінеді оларға Әй, мұхаммед саңырауға сөзіңді естірте аламысың соқырларды тура жолға сала аламысың ашық адасқандарды жөнге сала аламысың егер де сені олардың арасынан алып кетсек яғни қаза жіберсек те оларға тиісті жазасын береміз немесе оларға уәде етілген азапты сенің тірі кезіңде келтіріп саған да көрсетеміз біздің оларға яғни оларды жазалауға шамамыз кәміл жетеді Эй, мұхаммед өзіңе уақи етілген құранға жабыс сен сөзсіз тура жолдасың құран саған және сенің қауымыңа зор мәртебе сендер болашақта қияметте мұнан сұраласыңдар сенен бұрын жіберілген пайғамбарларымыздан сұра біз мейірімді алладан өзге ғибадат ететін тәңір жасадық па біз расында мұсаны көп мұғжизаларымызбен перғауынға және оның сыбайластарына жібергенбіз мұса оларға мен бүкіл ғаламның раббысының елшісімін деп еді оларға мұғжизаларымызбен келсе де оған олар әжуалап күлгенді оларға бірінен бірі үлкен мұғжизаларды көрсеттік және райынан қайтар деп азап жіберіп жазаладық олар ей сиқыршы өзіңе берілген уәде бойынша раббыңа мінәжәт ет бізді азаптан құтқарсын біз шынымен дұрыс жолға түсейік десті мұсаның дұғасымен оларды азаптан құтқарған кезімізде олар уәделерінен тайды тағы да күпірлікте қала берді перғауын қауымына жар салып былай деді ей жұртым мысырдың патшалығы және мына астымнан ағып жатқан өзендер менікі емес пе менің ұлылығымды көрмедіңдер ме немесе мен осы ынжық сөзін түзеп сөйлей алмайтын адамнан мұсадан артық шығармын егер ол пайғамбар болса оған неге аспаннан алтын білезіктер жаумайды Перштелер неге онымен жолдас болып келмейді. Перғауын қаумын алдап күштегендіктен қауымы да оның не көнді Олар өздері де нағыз кері баққан қаум еді. олар бізді ашуландырғандықтан олардың тиісті сазайын тартқызып бәрін суға батырдық оларды кейінгілер үшін бір ғибрат және мысал еттік мәриям ұлы иса мысал етілгенде бұған қаумың даурығып күлісті олар біздің құдайларымыз жақсы ма әлде ол иса жақсы ма дейді олардың бұл мысалды келтіруі жанжал үшін ғана өйткені олар дау кесел. Ол Иса тек біз пайғамбарлықты сыйлаған пенде ғана исрайыл ұрпақтары үшін құдіретімізді көрсететін бір мысал өнеге еттік егерде қаласақ сендерге де жер жүзінде іздеріңді басатын періштелер жарататын едік ол даусыз қиямет күніне тән бір білім одан күмәнданбай маған еріңдер тура жол осы сендерді шайтан жолдан шығармасын ол анық ата жауларың иса мұғжизалармен келген кезде оларға былай деді сендерге мен хикмет әкелдім сендердің таласып тартысқан кей нәрселеріңді баяндаймын алладан қорқыңдар маған бойысыныңдар. алла даусыз менің де раббым сендердің де раббыларың оған ғибадат етіңдер тура жол осы насаралардың топтары иса турасында бір бірімен таласып тартысқа түсті залымдардың қияметтегі азабы өлім болсын олар қияметтің өздеріне байқатпай кенеттен келуін ғана күте сол күні достар бір біріне дұшпанға айналады тек тақуалар ғана дос болып қалады оларға алла ей пенделерім сендерге бүгін қауіп қатер де уайым қайғы да жоқ дейді олар аяттарымызға сенген мұсылмандар сендер жар қосақтарыңмен мәз мейрам болып жұмаққа кіріңдер делінеді оларға оларға бал шәрбат сусындар құйылған алтын ыдыстар мен алтын кеселер айналдыра ұсынылады онда көңіл тартатын көз тоятын нәрселер жетерлік сендер жәннатта мәңгі тұрасыңдар істеген жақсылықтарыңа қарай мұрагерлік еткен жәннаттарың осы онда сендерге арналған мол жемістер бар одан жейсіңдер күнәһарлардың тозақ азабында мәңгі қалатыны сөзсіз олардың азабы жеңілдетілмейді олар алланың рахымынан күдер үзіп қала берді оларға біз зұлымдық істемедік тек олардың өздері залым болды олар тозаққа жауапты періштелерге «Эй, мәлік раббың біздің ісімізді бітірсін өлімге үкім етсін деп айғайлайды мәлік сендер мәңгі жазалы күйде тұрасыңдар дейді біз сендерге расында хақ дін келтірдік бірақ көбің хақтан жеріндіңдер олар мұхаммед пайғамбарға қарсы бір істі ниет етті ме біз де мұхаммед пайғамбарға жәрдем ететін бір шараны қолға олар әлде бізді өздерінің сырларын сыбырларын естімейді деп ойлай олай емес біздің елшілеріміз періштелеріміз олардың істегендерін жазып тұрады Эй, мұхаммед егер де рахымды алланың баласы болса мен оған ең алдымен сыйнар едім деп айт көк пен жердің раббысы және аршының раббысы олардың айтқандарынан пәк оларды мекке кәпірлерін қоя бер олар уәделі күнге дейін алдана тұрсын ойнасын алла аспанның да тәңірі жердің де тәңірі ол хикмет иесі асқан данышпан көк пен жер және ол екеуінің арасындағы барлық мүлік өз иелігінде болған алла өте ұлы қиямет мезгілін білу оның ісі сендер оның алдына қайтарыласыңдар олардың алладан өзгеге табынған нәрселерінің шапағат етерлік қуаты жоқ тек алланың жалғыздығына тілмен шынайы куәлік берген және тілмен айтқанын көңілінде толық бекіткендер ондай емес шапағат ете алады егер олардан өздеріңді кім жаратты деп сұрасаң олар сөзсіз алла дейді сөйте тұра аллаға ғибадат етпестен пұтқа табынуға қалайша бұра тартады о раббым бұлар шынымен иман келтірмейтін қауым деп расулының айтқан сөзін алла біледі сен олардан бет бұр бірақ сәлемдес олар күпірлігінің соңын жақында түсінеді